өткен айдың ортасында ауғанстан үкіметінің құлауына трамп әкімшілігі талибан қозғалысы жасаған пәтуә себепші мұны ақш қорғансы министрлігінің басшылары конгрестің өкілдер палатасының әскери қызмет комитетіне берген есебінде мәлімдеді айта кетсек американың бұрынғы әкімшілігі талибанмен келісімге 2020-шылы ақпанда катар дохада қол қойды пентагон басшысы остин Лойдтың сөзінше екі жақты уағдаластық тәліптерге рух беріп оларды шабуылдарды үдетуге жетелеген ауғанстан армиясын апта сайын көптеп адам жоғалтып күрегі әкеп соққан ал генерал франк маккензидің мәлімдеуінші аталған келсім ауған үкіметіне психологиялық қысымда жасады өйткені онда батыс мемлекеттерінің кабулге көмектесуі тоқтайтын күн көрсетілген